о чем мы говорим. Вот туда туристы пойдут, сфотографируют, покажут по всему миру. Лицо, говорит, помыли, а задница вся дрявая. Президент Назарбаевтың сәуір айындағы экспо қарсаңында Есілдің сол жағалауын ескі үйлерден тазарту туралы сынынан кейін майский саяжай массивтерін сүру қайта қарқын алды. Десе де Ұябаевтар отбасы қорғанудың жаңа әдісін тапты. Жеті адамнан тұратын Ұябаевтар отбасы 2007 жылдан бері саяжайды баспан еткен. Оларды үйінен шығару туралы соттың соңғы шешімі былтыр күзде шыққан. Бірақ олар әкімдігі ұсынған 4 миллион 700 мың теңге өтемақыдан бас тартып, осы үйлеріне сәйкес 50 шаршы метрлік пәтер беруді сұрап отыр. Айтуларынша, мамыр айының басында сот орындаушылары үйден шығуды талап етіп, тағы келе бастаған. Құдайдан қорықпаса, біздің президентіміз бар. Президентімізден қорықсын. Сол үшін мен қыстырып қойдым. Мен өйткені президентке сенемін, сондықтан мен жетет сол кісіге менің даусым деп қыстырып қойдым. Менің талап маған баспана берсін, бұл баспана ғой. Сіз 6 соттық жердің өзін есептеңіз бұл жерде, мені қараңыз, Астанада. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы туралы конституциялық заңның бірінші бабында президент бейнесін білдіруге жол берілмейді. Және ондай әрекеттер заңмен қудаланады делінген. Астана билігі тұрғындардың талабы орынсыз дейді. Тұрғын үй басқармасы басшысы Александр Страчковтың айтуынша, заңда саяжай тұрғындарына басқа баспана беру қаралмаған. Ал Ұябаевтардың бұл акциясы сот шешімін орындауға кедергі болмайды. Президент, как гарант конституционных прав, конституциялық құқықтардың кепілі ретінде президентте заңды басшылық қалады. Заң бұзылса, сотпен қудаланады. Бұл президентке де қарапайым адамға да бірдей. Мына жағдайда сот шешімі бар. Ол президентке де, әкімге де, барлық атқарушы органдарға да заң және сот шешімі орындалу тиіс. Поэтому оно подлежит исполнению. Ресми мәлімет бойынша Ұябаевтар саяжайының орны мен оған таяу жерлерге 2 балабақша салу жоспарланған. Жалпы көлемі 12 гектар майский саяжай массиві жойылып, ол жерге жол көлік, тұрғын үй, әлеуметтік нысандар салынбақ. Қазір саяжайлар биік дуалмен қоршалған. Мәдибек Мағамбет, Ержан Әмірхан, Азат Ньюс.